To ja już rostałam. қақтығыс басталғаннан бері біркен ұлттар үйімінің 79 қызметкер қызметкері опат болды тағы 24 мүшесі әртүрлі дәрежеде жарақат алып зардап шеккен ұйымның елуге жуық нысаны қирады сонымен қатар мәжбүрлі түрде қорған, қор, қон қон ғазаның газаның миллион тұрғынының жартысы біркен ұлттар үйімі нысандарына орналастырылған Үйім қызметкерлері ұшырап бірге босқын жағдайына тап болды қазір жергілікті тұрғындарға гуманитарлық көмек көрсету, жалғасып жатыр